Қызметкерлер үшін қауіпсіз еңбек жағдайын жасау керек. Олардың еңбегі қорғалуы ләзім. Осы жолда аянбайтын қызмет етіп келе жатқан мамандар бар. Олар заң шеңберінен шықпай әрекет қылуда. Талғат Орынбек мемлекеттік еңбек инспекторы, сол саладағы бөлім басшысы. Ол үлкен өндіріс ошақтарындағы қауіпсіздікті бақылайды, жұмысшылардың адал еңбегін қорғайды, заң аясында қарекет етіп келеді. Мемлекет басшысы өз сөзінде біздің еліміз еңбекшілер лайықты орын алатын жалпыға ортақ еңбек қоғамын қалыптастыруға ықпал ететін бірнеше рет атап өтті. Және бұл үшін жұмыс беруші тарапынан қызметкерлер үшін қауіпсіз еңбек жағдайларын жасау қажет. Қазақстан Республикасының еңбек кодексінің 202 бабының 1-ші тармағына сәйкес 50-ден астам қызметкері бар өндірістік қызметті жүзеге асыратын ұйымдарды еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау қызметін құрады. Облыстық мемлекеттік еңбек инспекциясы қадағалайтын өндіріс ошағының бірі Өскемен құс фабрикасы акционерлік қоғамы. Ондағы қауіпсіздік және еңбекті қоршаған ортаны қорғау қызметінің бастығы Серік Тайдекенов. Ол өз әріптестерімен бірге еңбек жағдайларын жақсарту жөнінде ұсыныстар әзірлейді. Өскемен құс фабрикасында техника қауіпсіздік сақтау үшін әр жағдай жасалып жатыр. Жаңадан бізде және нысандар кіргізіліп жатыр, модернизация жасалып жатыр. Сол себебі бізде қазір отделімізде, бөлімімізде 5 маман істеп жатыр. Еңбек қорғау бойынша мемлекеттік еңбек инспекциясы бақылау органдарымен жауапты сала қызмет өкілдерімен өзара іс-қимыл жасайды. Адамдар өндірістік мекемелерде зардап шекпес үшін алдын ала жұмыс істейді. Медет Жұмабай, Тимур Отчиский, Алтай ақпарат.